Әлемді жайлаған індетке байланысты біздің банк онлайн брондау жүйесін іске қосты. Онлайн брондау жүйесі клиенттер үшін өте ыңғайлы және клиенттердің қауіпсіздігі үшін бірінші деңгейде өте ыңғайлы болып келеді. Ол өте оңай жүйе. Мысалы, кез келген адам тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің ресми сайтына кіріп, өзіне қажетті күні, қажетті сағатта жаңағы өзіне кезек брондай алады. Бұл біріншіден адамдардың денінің саулығы үшін, екіншіден ыңғайлығы үшін болып келеді. Сонымен қатар, түсіндіру жұмыстарын жүргізуде біз әр сәрсенбі сайын сағат 17:00-де кешкі өзіміздің Instagram-дағы әлеуметтік желідегі парақшамызда тікелей эфир өткіземіз. Онда клиенттер күнделікті ойларында жүрген сұрақтарын сол жерде қойып, сол жерде бізден бір сағаттың ішінде өзінің жауаптарын ала алады. Бұл да клиенттердің ыңғайлылығы үшін, олар көкейдегі сұрағын сол жерде қойып жауап алып, ешқандай уақыттарын кетірмейді біздің банкке келіп, сол үшін жасалып отыр. Содан басқа бізде мобильді кеңесшілер бар. Мобильді кеңесшілер дегеніміз клиенттің кез келген уақытта ыңғайына қарай жұмысында, үйінде немесе басқа да бір жерде кездесіп, қалаған уақытта депозит ашуына, шот ашуына жаңағы немесе өзінің несиесін санауға сондай жұмыстарды атқара алады. Мобильді кеңесшіні сіз шақыру үшін біздің сайтқа кіріп, мобильді кеңесшілердің тізімін тауып алып, содан кейін кез келгеннің нөміріне хабарласып, кездесуге келісуге болады. Ең бастысы, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі пандемия кезінде халыққа мынандай қолдау көрсетті. 3 ай бойы кез келген азаматтың несиесі 3 айға кейін шегерілді. Және сол 3 айда ешқандай пайыз қосылған жоқ. Менің ойымша, бұл халық игілігі үшін, жаңағы халықты қолдау үшін осындай қиын қыстау күнде өте үлкен қамқорлық көмек болды деп ойлаймын. 2020 жылы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде видео қоңырау арқылы депозит ашу жұмысы іске қосылды. Жүйесі іске қосылды. Кез келген адам үйде отырып ап, компьютері болса болды жаңағы, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің сайтына кіріп, видео қоңырау арқылы депозит ашуға болатын болды. Биылдан бастап бұл жүйе іске қосылды. Сонымен қатар, клиенттерге 15 минуттың ішінде несиені жаңағы рәсімдемей ме білу үшін сондай жүйе іске қосылды. Ол дегеніңіз, кез келген клиент келіп, 15 минуттың ішінде өзінің құжаттарымен несиені рәсімдей ала ма, жоқ па, рәсімдей алмаса неге екенін білетін жүйе іске қосылды. Бұл өте ыңғайлы деп санаймыз, себебі клиенттерге 1-2 немесе 3 күн уақытын кетіріп күтудің қажеті жоқ, бар болғаны 15 минутта барлық жұмысы бітеді. Жалпы отбасы банк болып құрылған кезде банк өзінің негізгі тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі шеңберінде жалғастырады. Сонымен қатар қолданыстағы тұрғын үй бағдарламалары шеңберінде жаңағы клиенттерге қызмет көрсете береді. Толыққанды даму мен қолдау институтына айлану үшін оның функцияларын арттыру жоспарланып отыр. Қазіргі таңда банк тұрғын үй саясатын дамытатын институт ретінде қазақстандықтардың арасында тұрғын үйді есепке алуды және оны дұрыс бөлуді, сонымен қатар орналастыруды, кейбір заңнамаларға түзетулер мен енгізу және әкімдіктерден кезек күту функциясын осы отбасы банктің құзыретіне аударады деп жоспарлануда. Бұл ең біріншіден жаңағы бір терезе қағидатымен жұмыс істеуге өте ыңғайлы болады халыққа. Олар мысалы немесе әкімдікке бір барып, банкке бір барып екі ортада жүрмейді. Барлығын осы отбасы банкке келіп шеше алады. Шаңырақ пилоттық жобасының аясында әкімдікте кезекте тұрған 1986-2015 жылы аралығында кезекте тұрған азаматтар, әкімдік кезегінде тұрған азаматтар өтінім бере алады. Өтінім беру үшін тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің сайтына кіріп, жеке идентификациялық нөміріңізді тіркеп, сізге ары қарай жаңағы бола ма өтінім беруге, болмай ма екені сол ресми сайтта сізге айтылады. Егер де сіздің берген өтініміңіз қабылданған жағдайда, сізге 3 күннің ішінде қоңырау шалады, содан кейін қажетті құжаттарыңызды жинап, біздің банкке келесіз. Банкке келгеннен кейін, несие мақұлданғаннан кейін, 2 айдай уақыт беріледі, 2 айдың ішінде жаңа үйден 12 миллион шамасында, біздің жалпы облысқа берілген сома ол 12 миллионнан аспайтын жаңа үйді тауып, келіп рәсімдеу керексіз.
5-10 бағдарламасы аясындағы алғашқы жарна 5% болып келеді. Және де жоғарыда айтқанындай, тек әкімдік кезегінде тұрған адамдар қатысалады. Қазіргі таңда Тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне 80-нен астам өтініш қабылданып, олар несиелері мақұлданып тұр. Аталмыш бағдарламаның тағы бір талабы жалақы мөлшері соңғы 6 айда әрбір отбасының күнкөріс деңгейінің ең төменгі күнкөріс деңгейінің 3,1-ден аспауы тиіс. Ол дегеніміз 32668 теңгені 3-ке көбейткендегі сома 101270 теңге болып келеді. Егер де сіздің жалақыңыз бұдан аспаса, онда сіз бұл бағдарламаға қатыса аласыз. Бұл бағдарламада міндетті түрде жаңа үйден алу керек. Сондай-ақ тұрғын үлесті қатысу шарты бойынша да үй алуға болады. Тұрғын үй құрылысына кепілдік беру қоры акционерлік қоғамы келісім шарты бойынша да, егер үй екеуінің арасында келісім шарт болған жағдайда, онда ол үйді де алуға болады. Әскери баспана әлеуметтік бағдарламасына қазіргі таңда Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 219 әскери қызметкердің отбасы баспаналы болды. Бұл жаңағы баспаналы болып тұрмыстық жағдайын жақсарт. Берілген несие сомасы қазіргі таңда Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 2,3 миллиард теңгені құрап отыр. Бағдарлама әлі де жалғасын тауып жатыр. Мысалы, әскери баспана несиесін рәсімдеу үшін әскери қызметшінің шотында үйдің сомасынан 15% алғашқы жарна немесе 50% алғашқы жарна болуы шарт, 15-ден 50%-ға дейін. Егер де әскери қызметшінің шотында 15% алғашқы жарна болса, онда баспананы 8%-дық үстемемен алады. Егер де 50% болса, онда 5%-дық үстемемен несиені рәсімдеуге болады. Екінші реттік тұрғын үйді алу үшін сіз 3 жыл көлемінде біздің Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде шотыңызға ақша жинауға жетсіз. 3 жылдан аз да жинауға болады, бірақ егер 3 жылдан аз болса депозитіңізге жинаған ақша, онда пайыздық мөлшерлеме сәл көптеу болады. Содан кейін 3,5%-дан 8,5%-дық үстемемен екінші деңгейлі үйден баспана алуға болады. Құрылысы кірпіштен тұратын үй алсаңыз, онда оның құрылысынан 60 жыл аспау керек. Тақтайдан жасалған үй болса, жаңағы құрылысы 30 жылдан аспаған болуы тиіс. Өзіңіз қалаған кез келген екінші деңгейлі баспаналардан алуға рұқсат. Егер алғашқы 50% жарнаңыз болса, біздің банкке келіп несиені рәсімдеуге рұқсат. Бақытты отбасы бағдарламасына қатысу үшін көп балалы отбасы, немесе толық емес отбасы, немесе мүгедек балалары бар, және оларды тәрбиелеп отырған отбасы мүшелері бар азаматтар бақытты отбасы бағдарламасына қатыса алады. Бақытты отбасы бағдарламасының шарты 10% алғашқы жарна және де 2%-дық үстемемен рәсімдейді. Қазіргі таңда 300 отбасы біздің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша біздің банктен бақытты отбасы бағдарламасы бойынша несие алып, баспаналы болды. Енді қазіргі таңда біз республикадан қаржыландыруды күтіп отырмыз бақытты отбасы бағдарламасының екінші кезегін бастау үшін. Биыл Петропавлда 3 үй қолданысқа берілмекші. Ол Синая 20, Береке ықшам ауданында орналасқан үй, 75 пәтерлі, содан соң Жасөркен ықшам ауданындағы 192 пәтерлі үй, содан кейін Жуков көшесіндегі 78 пәтерлі үй. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын қалды. Құрылыс жұмыстары аяқталғаннан соң ол үйдің құжаттарын рәсімдеу үшін 1,5 айдай уақыт кетеді. Сол 1,5-2 айдың шамасында жоспар бойынша біз үйлерді тапсырады деген үміттеміз. Мемлекет сыйлығақысы бұл Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларының депозиттеріне, жаңағы олардың тұрғын үйін жақсартуға деген ынта ықыласын арттыру үшін республикалық бюджеттен аударылатын сома. Мемлекеттік сыйлығақыны алу үшін жаңағы жүйелі түрде азаматтар өзінің депозитін толтырып отыруға жет. Бұл биылғы жылы 555600 теңге ең жоғарғы сома бір шоттағы, оның үстіне 20%, яғни 111120 теңге сыйлығақы беріледі.